Өз үйім, өлең төсегім. Келдік. Түх. Не істепті келінім? Вау. Салаттар. Күшті, күшті. Әйтеуір жігіт екеуі жабылып әйтеуір. Заңғарға не алдың, ет тұратып қойдың ба? Күшті. Яғни өстіп сахнаға шығамын, үйретіп келемін. Сосын қолыңнан ұстайсың. Бүйтіп айналамын. Әдемі көз бар, қарасаң. Әдемі көз ғой енді. Осылай. Негізі біз ше. Концертке дайындалып жатырмыз негізі. Құрметті Ақмола облысы, Ақкөл қаласының тұрғындары, сіздерді 25 сәуір күні өтетін біздің керемет ән кешіміздің қонағы болуларыңызға шақырамыз. Ән кешімізде қауышқанша! Келіңіздер, күтеміз. Кеше Вьетнамнан елімізге аман есен жетіп, үйге келіп, сүрленген етімізді жеп, келіннің қолынан шай ішіп, бүгін таңертең құдағи шай салып, енді өзімді реттеуге осылай келдім. Шашымды реттеп, бояп, мінекей, тырнағыма маникюр жасатып, педикюр. Барлық әйелдер осылай ғой, демалып келеді, одан кейін басталады, иә, процедураның барлығы, саунадан бастап тазарту деген сияқты. Той көп болсын, алда тойлар, дайындық. Әдемі болып жүріңіздер.